Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Мен Арыс қаласы номер 17 колледж құрылыс шебер мамандығының арнайы пән оқытушысы Төлендиева Бақтыгүл Әмірханқызы. Арнайы технология пәнінен еден арқалық орнату технологиясы тақырыбында бейне сабағымды бастаймын. Бүгінгі сабақтың мақсаты: еден арқалық дегеніміз не? Еден арқалыққа қандай ағаш таңдаймыз? Орнату алдындағы дайындық жұмыстарына, еден арқалық ағашының арасында қашықтық қандай, еден арқалықты қалай орнатамыз деген сұрақтарға жауап береміз. Жалпы еденге ерекше талаптар қойылады. Өйткені жеке үйдегі үй-жайдың бұл бөлігі үлкен сынақтарға ұшырайды. Атап айтқанда, механикалық салмақ, химиялық әсерлер және жоғары үйкелістен тозу. Осы бір қатар ережелерді сақтауды қажет ететін себептер. Белгілі бір ылғалдылық деңгейі, ол ылғалдылық шамамен 12% болу керек. Ағаш еденінің беріктігі осы көрсеткішке байланысты. Ылғалдылық нормаларын сақтай отырып, ағаштың деформациясын болдырмауға болады. Сыртқы ақаулардың болмауы. Ол үшін ағаш еденге материал сатып алмас бұрын, оны мұқият тексеру керек. Жарықтар, шабылған немесе басқа ақаулар болмауы тиіс. Әйтпесе ерте ме кеш пе ақаулы еден арқалықты жөндеу немесе толығымен өзгерту қажет болады. Ағашты антисептиктермен және отқа қарсы заттармен өңдеу. Оның тиімділігі ағаш материалдардың қызмет ету мерзімін ұзартады және олардың отқа төзімділігін арттырады. Жоғары сапалы ағаш таңдауда жеке үйде ағаш еденді үнемдемеу керек. Ал қарағай, шырша, балқарағай және тағы басқа сияқты қатты қылқан жапырақты ағаштарды таңдағанымыз дұрыс. Егер біз ағаш еденді орнатудың ең қолайлы уақыты туралы айтатын болсақ, онда бұл жылыту маусымының аяқталуы. Осы кезеңде ауаның оңтайлы ылғалдылығын байқау керек. Және ағаштың көп мөлшерде ылғалды сіңіру ықтималдығы аз болады. Бірақ егер жазда ағаш еденді орнату керек болса, онда сыртқы ауа температурасының құрғақ және күн ашық болатын уақытты кем дегенде 2 апта бойы болжауымыз керек. Еден арқалық дегеніміз не? Еден арқалық еден астылық төселетін арқалық бөрене. Бөренелер бұл кеспелтек ағаштар, тақтайлар және ағаш, полимер, металл немесе темір бетон болуы мүмкін. Көбінесе ағаш арқалық қолданылады. Өйткені бұл материал арзанырақ, қолжетімді және ағаш еденді орнату жағдайында конструктивті. Бөренелерге арналған бағандар еденді төсеу кезінде маңызды технологиялық кезең болып табылады. Бұл дизайн тайғақ пен құлаудың алдын алуға, еденді ылғалдан, көгеруден және саңырау құлақтардан қорғауға, осылайша оның қызмет ету мерзімін ұзартуға мүмкіндік береді. Еден арқалыққа қандай ағаш таңдаймыз? Еден арқалыққа келесі ағаш түрлерін таңдауға болады. Қарағай немесе шырша ағашынан. Бал қарағай аз қолданылады, өйткені ол қымбатырақ. Негізінде ылғалдылығы 18-20% болатын екінші немесе үшінші сұрыптағы ағашты алу жеткілікті. Ал өңделген еден арқалық ағаштың көлденең қимасы тік бұрышты болуы керек. Өлшем бойынша биіктігі еннен 1,5-2 есе көп болу тиісті. Дәл осы бөлімде еден арқалық өз функцияларын мүмкіндігінше жүктемеге қарамастан орындайды. Мына суретте еден арқалық ағаш элемент параметрлерінің шартты белгілері көрсетілген. Еден арқалық орнату алдында қандай дайындық жұмыстары жүргізіледі? Орнату және төсеу әдісін таңдаудан бұрын негіздің бетін құрылыс қалдықтарынан тазартып, топырақты тегістеп таптап аламыз. Одан кейін 10-12 см қалыңдықта құм төселеді. Топырақ шөгіп тегістелгеннен кейін еден арқалықтың астына тіректер орнатуға кірісеміз. Алдымен тіректердің орнату орындарын белгілеу керек. Бұл үшін іс жүзінде жіптер тартылып, еден арқалықтың орналасуын, яғни орнын анықтаймыз. Тіректер бетоннан, блоктардан немесе ағаштан жасалуы мүмкін. Дегенмен ең сенімді және қарапайым нұсқа кірпіштен жасалған. Кірпішті қолданудың артықшылығы оның өлшемі кішкентай болуына байланысты. Тіректерді жалпы горизонталь деңгейіне сәйкес келтіруге мүмкіндік береді.
Еден тақтай қалыңдығы мен еден арқалық ара қашықтығы сәйкестілігі осы кестеде көрсетілген. Еден арқалық ара қашықтығы анықталған соң тіректерді орнатуға кірісеміз. Ол үшін қандай кірпіш таңдау керек? Жер үстінде тіректерін салу үшін қызыл кірпіш қолданылады. Оларды керамика деп те атайды. Кірпіштің түрін таңдауда мықтылығы мен беріктігі артады. Ондай материал ылғалдан қорықпайды, жүктелген құрылымдар үшін сенімді. Кірпіштің беріктігі маркасы 100 үшін таңдалған. Параметрлер 25-12, 6,5 см болатын бір түрді таңдаған дұрыс. Қаланған тірек кірпіш 2-3 күнде өз дәрежесіне кепкен соң, еден арқалықтарды төсеуге болады. Арқалық қашықтығы, қабырға ұзындығы бойымен 30 мм қашықтықтан бастап тасталады. Әрбір арқалық ұзындығы кірпіштің орталық осіне түсетіндей есептеу қажет. Себебі тірексіз жалғанған арқалықтар салмақтың әсерінен еден беріктігі сақталмай қалады. Түйістіріліп жалғанатын арқалық ағашы 1 метрден кем болмауы тиіс. Еден арқалықтар бір жазықтықта болу үшін деңгейлегішпен немесе 2 метр рейкамен бақыланып отырады. Тірек пен арқалықтың беті тірелмей, жанаспай қалған жағдайда қосымша сыналармен көтеруге қатаң тыйым салынады. Себебі келешекте деформацияның әсерінен сына түсіп қалады. Сондықтан еден бұзылуына және сықырлауын тудырады. Ал залалсыздандыру мақсатында еден арқалық антисептиктендіріліп, әрбір жанасқан беттеріне қара қағаз, руберой төселеді. Барлық еден арқалықтар тірек үстінде өз салмағымен дұрыс жатуы тиіс. Еден арқалық көп жүрісті бөлмелердің кіреберісіне бүкілденең бағытта төселеді, ал еден тақтайлары табиғи жарық бағытына параллель болады. Сондықтан көрші бөлмелердегі еден арқалықтың орналасуы әртүрлі болуы мүмкін. Суретке назар салыңыздар. Сонымен, бүгінгі сабақта не білгенімізді қайталайық. Еден арқалық дегеніміз не? Еден арқалық, еден астылық төселетін арқалық бөрене. Бұл бөренелер төсеу кезінде технологиялық кезең болып табылады. Технология процестері негіз дайындығынан, тірек құрылымынан және материал таңдаудан тұрады. Орнату кезеңі бойынша еден арқалық арақашықтықтары, реттілігі, өлшемдері, бағыттары анықталды. Пайдаланатын құралдар мен материалдардың қолдану ережелерін білдік. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.